Қайырлы күн достар, бүгін өте дәмді медовик рецептімен бөлісемін. Терең ыдысқа жұмыртқа, тұз, қантты жақсылап араластырып аламыз. Сары май мен бал қосып, су буында барлығын жақсылап араластыра отыра ерітеміз. Массаны жақсылап қыздырып аламыз. Қызғаннан кейін оттан алып, ас содасына лимон шырынын қосып араластырамыз. Електен өткен ұнды аз-аздан қосамыз. Масса қою қаймақ сияқты болу керек. Тоңазытқышқа 1-2 сағатқа қоямыз. Міне тоңазытқыштан қамырды алып шықтым, қолға жабыспау керек. Қамыр өте жұмсақ. Осы қамырды 7 бөлікке бөлдім. Әр қайсысын пергамент қағазының үстіне ұн сеуіп жұқа етіп жаямыз. Духовкаға салмас бұрын крышканың көмегімен қамырды кесіп алдым. Вилкамен тесіп шығамыз. 200 градус қызып тұрған духовкаға 3-5 минут қызарғанша пісіреміз. Барлық корждарды пісіреміз, әбден суытамыз, кремін дайындап аламыз. Кремін дайындап алып, тортты жинаймыз. Әр коржға 3 ас қасық крем жақтым. Енді үгітілген коржбен әдемілеп шығамыз. Тортты 4-5 сағатқа немесе 1 түнге тоңазытқышқа салып қоямыз. Торт өте жұмсақ, дәмді болып шықты. Астарыңыз дәмді болсын. Рецепті ұнаса лайк басып, комментарий қалдырып, каналыма жазылыңыз.